Anglikni, Mirov Anglikeli'ye. Mene finans ama var. Akınım kabaklar aşkı ulaşıp kapını kora durmuşsun. Bırsama onu izlemiş taşıklarını mı dinle? Bu sende adım taşına bak şurası bu ne? Sen ben tüm fakirle şimdi çürgen idi. Yarı yarı korkma. Görmüşüm bak fakirle şimdi onu. Şimdi yapalım. Unuttum tüleni. Ne senin şunu yoklattıradır şun. Театр улмық жүзі сәхнеге шығып кішкене гіне роли ойнарға хиялланмаған кіші юқтыр. Бүгінгі тапшыруыбыз герои Баулы Холық театр актрисасы бүгінгі күнді театрының администраторы Лейля Ғафиатулина. Әбит Лейля ханым театрда ойнап түрлі образлар тудырырман деп башына да кетірмеген болған. Лейля ханым Баулыда тобісе. Шулай да балалық еларынан оқ оның күңілі сәнғатке тартыла. Мен түп Баулыда туып өскен бала енді. Әтейім менің Баулынықы әнені армияға кеткештін. Әнені шыннан алып қойтқан енді ол. 9 жыл служи кеткеннен соң соғыш біткештін. Біз семьяда 5 бала өстік енді. 4 қызда бір меннен соң інім бар еді. Ну, мен енді өзімді тігі золотая серединка деп мақтан алам. Олдан екі апам бар да, и меннен соң тағы інім бірен сіңірім бар. Әне енді Башкириядан келгештін, гүлмірі мұнда өзіміз білен Татарстанда өсті, Аллаға шүкір әлі де бүгінде есен 92 еш бұла енді. Әміне сіз театрға нешік келіп ләкдіңіз? Театрға келіп ләгу, нешік деп әйтірге де білмейм, бік случайна деп әйтім мен дұрыша. Біз білекеден өк театрны яратадыр едік. Көп бала болғаштың, өз еңді тұрғаштың үш бек көп едейінді. Әнелер біздің гіл воскресенье күні неден радиопередача боладыр, и радиопостановкалар. И біз тизрек-тизрек әне үшлеріні бітіртіп, таушыланмасынлар, етмәсінлер деп, отырып шуны тыңнайдырек. Міне шуннан қолған болғандыр енді ол. Онны бітіре әштіраннан сон мен кеттім бетінеге, Қозанға оқырға, техникумда. Ну, Рус класын бітірдік біз, оқыған шоқта гіл руслар білен оқыдық бетінде, анан сын институт бітірдім финансовыны, анда да руслар едейінде, и бүттінісінде Камал театрында іскі бинада етәрелер, шында олып барып, наушниклар кедіртіп, спектакльлер қора бюререк. Ну, біргіне мәртебе де, күңіліме де келмеді, што мен мініп қошандыр сәхнеде театр ойнармын деп, ә театрны бік яратадыр еді менде. Ну, лайықлы ялға шыққаштың, больницадан жіберділер санаторияға здоровье деген әлметке. Шында чемоданларымды көтеріп келіп кірдім де, и қоршыма Мергалиян Мергазянович шырады. Мергалиян Мергазяновичны мен аны іліктен өк біләдірейм. 10-шы класыны бітіргештің, техникумда оқығанда, институтта оқығанда, 6 ел бойы біз аның білен Иволга спектінінде, пионер лагерінде ішіледік. Ол гіл старший важат еді, Александр Иванович директор еді, біз важатылар еді кенді. И шыннан берілі анда енді концертлар қоядырық, нәрселерін әшіләмедірік, но мен бейуші едім, конечно. Жырла бей бередірік, но спектакль көбік нәрседе бірді участвік еткенім еуғы. Ну, тем болі, еші гіл тігі ұрысша селешкәш, тотаршаны біт сұнымнанғына селей башладық, бі селеша башладық. Міне шушылай тіріп, енді Мергалиян Мергазянович айтты, бе, Ләйлә Нұрғалиевна, сіз мұнда нәрсе ішлеп жүресіз дейді. Бе, мен айтам, сіз нәрсе ішлеп жүресіз, мен де шыны ішлеп жүремдір енді деп ответ бердім де. Мен айтам, пенсияға шықтым дейдім, 55 жасым толдым айтам. Бұл 10-шы жыл еді, 11-ші жыл болғандыр, наверно. И не дейді ол мен, уақытымда көп қазір сіздің яңа да кіргелі әлем дедім. Бұлай гіл театрға помағат етәдір емінде мен өзім ипі болып шіләген шақта. То чашқылар алып бересің, то диван, то тігісін, то ұлысын келіп сұраштырып үрейдір едейінді ол. Но действительно театрға гіл помыш керек бетінді анарға. И шушылай тіріп, бұп кіне уақытта өтмәді, мен устройсті бүлмәге кіне кірдім, ол меңа кетабыларын нелерін тұтқанда келіп тә кірді. Міне мен сеңа рол берем деді. Мергалиян Мергазянович айтты, мен күліп күнә айттым, мен бит татарша оқи да білмеймін, мен айтам, сөйлей да білмеймін дедім, үйренербіз дейді, міне оқып қаралы дей, оқи білмеймін айтам, даже позорить етесім де келмеді. Өзі оқып шыққан еді, гіл шында оқ өлерлік болды, мен алай тіріп аны оқи білмеймін, да, ну растерялась енді. Шыннан соң, яра Ләйлә Нұрғалиевна дейді, міне мен сізге қолдырамын дейді, сіз аны көшіріп жазыңыз дейді, анан соң қайтқаш менің яңа кіріп шығарсыз әлі дейді. Міне шылай тіріп, анда 15 күн болған біздер енді қойттым, неттім де совесть бетінде, келерге қошқаш барыға керек бетінде. Бардым,
да янана шондан соң ну ипләп-ипләп кенә инде сүзләрне берничә мәртәбә кабатлый-кабатлый дөрес итеп әйтәсем дә килгән иде инде. Шондан соң Миргалян Миргазянович миңа аны телефонга яздырабыз да без аны диде. И йөргән җирдә тик тыңлап йөрисез сез аны диде. И менә шулай итеп кол авыл диде. Шуннан Нурия апа килде инде. Аннан менә Фәридә, Нурия апа, Флёра Хасанова и без шайтан бутады дигән спектакль уйнадык. Ну нәрсәсен генә менә көчкә үттем мин аның театрның барьерын дип әйтим икән инде. Кешегә начар сүз әйтә алмыйм мин. И театрда ул начар сүз дә түгел икән. Ул инде теге воплощаться итәсең бит шул рольгә. Бер мәртәбә килдем дә шуны дип куатырак итеп әйтергә кирәк ди, издеваться итеп әйтергә кирәк дип мине өйрәтә. Ну мин Нурия Шагитовнага дидем, алай итеп әйтә алмыйм дидем. Әйтергә кирәк дип кабатлап-кабатлап әйтә, акырып җылап җибәрдем дә, мин әйтәм, юк, Миргалян Миргазянович, бүтән кеше килсен дә уйнасын ул ролегызны дидем дә, чыгып китәргә җыенган идем. Юк, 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 бик әйбәт уйныйсың. Былдырасың син аны дип менә шулай итеп калдырды. И менә шул килеш мин. Шайтан бутады да күрше хатынның роле, алар үзләре Фәридә үзе шайтанны уйнадылар. Шайтан белән арасында дип әйтим инде, мин күрше хатыны булдым. Шайтан әйткән сүзләрне, кыламышларны бөттенесен җиргә төшереп йөргән кеше булып чыктым. Хей, Аллам! Әйтәсегез килмәде инде. Шул хәтле бик зур дәүләт сирәт түгелдер бит инде. Кара әле менә вакызымны. Мина, сирәт кенә. Ә мин беркемгә дә әйтмим. Әйтегез инде. Хол арасында йөргән берәр имеш-мемеш кенәдер ул. Ул хакта бер нәрсә дә ишетелгәне юк әле булса. Ха! Ишетелгәч! Ишетелгәч соң була бит инде ул. Ишетелгәч соң була. Бик теге положительный роль түгел инде ул, конечно. Аннан сүзе дә бар иде аның гел әйтелә торган «Эй, әттергеттер» дигән. Бөтен халык шуны нитеп калып, кая йөрсәң дә шуннан «Ана теге әттергеттер апа килә» дип әйтә башлагач, туш. Ана өйрәнеп бетте мин дип ләп кенә. Менә шушылай итеп бер 7-8 рольләрне уйнаган булганмындыр инде. Шуннан инде менә Миргалян Миргазянычыбыз китеп барды. Аннан килде Фәридә булып алды, тагы шул шайтан бутадыны восстановить итеп, театр таралып бетмәсен дип, аны уйнадык инде без 16-нчы елны, 17-нчы елда, 17-нчы елны. И 17-нчы елдан 1 декабрьдан килде безгә Сәгыйт Миясарович, менә мондагы режиссерыбыз. Миргалян Миргазянычның бүген туган көне. Без ел сайын 1 декабрь көнне поздравлять итә Дриганы, утырып сөйләшеп, нитеп, бер генә көнебездә юк инде Миргалян Миргазянычны искә алмаган. Шундый кешелекле, шундый бала-чагаларны укытканга микән, әйбәт укытучы булганга микән, каждый кешенең хәлен белеп, бөтен ишендә нәрсә творится иткәнен белеп, бөтен кешегә менә яхшы булып та булмый бит инде. Ну, менә шундый кеше иде инде ул. Урыннары жұмақта болсын, рухлары шат болсын Миргалян Миргазянычтың. Мүңләгән рәхмәт әйтәсем генә килә минем анарға. Мәйрәм апа, сізге нинди рольләр җиңелрәк килгән? Мен аны уйлағаным бар да. Ну, қойсында тырышып үйрәнәм инде. Менә просто гына уйнап булмый бит инде. Күбесенчә уйный башлагачның сүзләрне онытам дип әйтергә мин ул сүзләрне онытмыйм. Татарча сүзләрен онытам. Менә бу озакы спектакльдә күрше хатынны тоже уйныйм инде. Шунда Җиһания исемле. И сүзләре бар аның. Менә төш күрдем ди ул. Ак минди ак иделнең ди бер ягында ди, ул ди ягында ди. Ак идел мин бер ягында, ул ди ягында. Тияка чыгарга ни күпер юк, ни көйме юк ди. Шакрам, чыга алмый ди. Менә шушының янына килеп җиткәчтен, тукталам да калам. Көймәне дә татарча белмим икән, күперне дә татарча белмим икән. Мост белән лодка башта йөри, ә никак китеп кенә булмый шуны искә төшереп. Менә шундый-шундый моментлар булгалап ала инде. Сүз онытылмый, ни дә, ну менә татарча сүзләре генә онытыла. Дөрес әйтәләр икән ул. Башта теге урысча ишетәбез дә, аннан переводить итеп кенә чыгарабыз. Бик итеп күп татарча укырга кирәк. Шуннан, конечно, өйрәнеп китеп булыр иде инде. Менә шушы кыйынрак чаклар бар. Ә спектакльнең
тұрышам енді, нендейін де ойнарға енді. Міне бұл жиханья енді, ол бектіна, қына қатын, ирін хаман күті де күті соғыштан, шымды болып ойнарға келеге. Характерым енді, видимо, әзіреттігі бой керақ, железный рақтыр енді, нендей ролләк сәшіні ойнайыз енді, нендей қолса. Мені спектакль барышында сөздеріне ұмытқан ұшырақтан нәрсесіз? Ала онотып жиберле инде, но барыбыр тиге смыслын беләсең бит инде. Үз сүзләрең белән әйтәсең дә китәсең инде тиге гел язу буенча булмаса да дип. Барыбыр без улы кеше бит инде хәзер тиге. Ничектер кирип китәсең инде спектакльгә бер кирип киткәч чыкмыйсың инаннан. Аннан спектакльдә нәрсәсе рәхәт аның уйнаганда залны күрмейсең. Ул үзе қараңғыдыр да, может, ұқлар неткенге де, игіл спектакльдағы кішілер білен гіне мәш келесің бит. И шының үшін мен айтам, спектакльні жойлы екен ойнарға деп нетем. Шығыр сөйләп, жырлап, гіл халыққа қарап тұрсаң, қиын болар ене верні. Әмі спектакльні ойнап біттегіз, көлмәклерігізіні солдығыз, қойтып кеттегіз. Образ бошығызда бар, қола бетіне шушы ғой, жылай ма? Ойлап ересіз ме сіз аны? Ол бір қойшанда бауыштан шықмай, любой образда. И тұрмышта шул қадар гіл көріп тұрасың аны. Мергелен Мергезен шайта дейді. Лиля Нұргалиевна, мене шушынды қатынлар бұла бекенде дейтігі бірінші спектакльден аламенді мен. Шыннан сын бошығыздан өткәрігіз дейді. И табығыз шынды кішіне дейді. И шушық кіші нәрсе қыланса, шушыны дей уже көз алдығызда болға сізге легче бұла бетенде өткәріге деп. Действительно бар екен. Біздің енді мұна театрда біз келебіз де, телефонын алабыз да. Исәміз, Нұрия апа, исәміз. Жиханья әхәлләрің ешек, әйдә кірәлі шей ешек әлі. Сөзлер гіл шынды. Йоқ енді, дейсің енді, Шамси Нұраби, уақытың йоқ әлі, деп мұна гіл театр сөзлері біле сөйләші башлайбыз. Мен неше кетіп әйтірге де білмейм. Мың мәртебе рәхмәтлімін енді, што театрға әліктім. Ол гіл бөтен тұрмыш. Потому что тіге пенсияға қадар ішіленді, оқша ішіленді, дүния қолды, алай тілді, бұлай тілді. Әміне пенсияға шығып, іш көп. Балалар бар, әнелер бар, семья бар. Но театр ол өзіміне бір дүния. Сонғысыз, бірәрі білемі? Мінеке, мінеке, сізіңіз келін. Нәрсе, ап кетірмін бі? Әге, ап кетірді. Оғау, қорашқы көбік құрымғай бәліп кәпсін. Әле, мүш тазартасың ма? Жоқ, заман алтайын дейді. Ей, өзгерді дәйінді заманалар. Ерлер үшін дә қалдыңлар, қатынлар үшін дә елдер. Әле, өзі үйде ек ма? Өзі мен әмі? Нәрсе, менгенде болсам, Ира қылса да, менің дәбет құйжан бар. Жетбәсі ашыңды күнші, қойтқа шекерізге дәләгір. Сен мұна мұнда жиханиясың, ертеге тағы кімдірсің әйбет. Она құкімінде ойнаған ем, анда мұна өәрі болып ойнадым мен. Аның ролі да бек зор түгілі, дүйткен әшіғыш бар. Шул мұна өәріні жәлдеп, менің гіл көз алдымда қатын қызар шындайды соғыш вақытында. Оның жиді баласы бар. Өзі мұна ертық-мыртық әйбірлер біле ері бетенді. И шыннан сын келе де ол председатель қатынға анаға әйті әйінді не дейді. Менім дей, сөйлеші сөзім бар сізнің білән дей. Ерім соғышқа кеткенші дей, алтын қолы кіші дейінді ол дей. И бүттін ішіләген оқшасын жиып барып, ерт салырбыз деп әйткен едік дей. Менім шушы оқшам бар бетті, тұтқан енді ол оқшаны. Жиді баласы болып, ошарларына юк бетінді анда соғыш вақытында әймі. Мен де шушы оқшаны дей, берір едім дей соғыш. Бірәрді бомба ма дей, самолет ма ясап дей, тезірек шорт қатып шол соғышны бітірсен нәреді деп. Міне жылы-жылы ойнадық біз аны ол ненәймі. И как соғыш тұрындан бірәр ойлап қоясың бет енді, Құдайым, нешік ешесек те ешер біз соғыш болмасын деп. Шушы қатын келеді көз алдына басам мен. Шулай тұрып театрдан кетіп болмайынды ол міне. Әлі енді не келгес, Сағит Мәсәрш келгеш, нелер қоя башлады. Классика, Әлікі замандағы нелеріні бетін спектакльдеріні Хожи әфендіні мұна қойдық. Бик матур етіп, бик көп етіп жерде қойып ердік. Оренбургқа қадар барып жеттік біз ол спектакль білен. Онда енді нәрсе деп айтасым келе мұна 100 жыл өткен бетінді.
Тормош шул килешеп, шул ук сүзләр. Просто инде теге народный матур сүзләрен генә онытып бетердек без хәзер, әйме? Болай, ничек менә алар күргәннәр, шул ук тормышта, в общем-то, и яшибез дә инде. Образы такие же. Мәйе ба, ул көндә ул театрында сез нинди эш башкарасыз? Нәрсә эшлим инде мин бу театрда? Администратор. Әйе, администратор инде мин бу театрда. Костюмларны карыйм инде, халыкларны җыям инде, кем спектакльгә барырлык микән, нишләр барырлык түгел микән дип. Ну, бик кыен хәзер халыкны җыярга, конечно, театрга. Мин аңлыйм аны. Пенсионерлар хладны инде, алар киләләр, алар союз вакытында әйткән дисциплинированный дибез, алай дибез, блай дибез. Ну, яшьләрнең вакыты да юктыр дибез. Балаларын калдырып, эштән соң, килеп, эш мәртәбә атнасына менә монда. Бик кыен бит инде. Ирләр дә аңна бетми. Яшерәк хатын-кызлар өйдән чыгып китсә, кайсы берсенең хатыннарын да җибәрәсе килмидер инде театрга. Ә театрда бердән ашарлыкка өйрәтә торган җир түгел бит ул. Только менә ни әйтмешли, нурга, алга бара торган дигәндә, менә бит театр яктылыкка, нурга итә дип Габдулла Тукай әйткән. Вот шулай ук инде ул менә әле дә театр. Менә шулай дип әйтәсем килә инде. Безнең театрыбызда төрле возрасттагы халык йөри. Менә Габдулла абыйбызга 80 яшь була бит инде. Нурия апабызга 70 яшь була бит инде. Миңа да менә 65 тулып китте. Зөфәргә 65. Хәбиб безнең әле тагы ике артистыбыз Октябрьскийдан килеп уйнап йөриләр. Шундый әйбәт уйныйлар. Магнитларыбыз дип әйтеп торабыз инде. Минем инде шул кадәр теге не баулы халкында чакырасым килер иде. Шундый матур безнең гаиләбез бар, Илдар белән Ландыш Назмиевлар. Өч балалары да театрда туды. Бер кызыгы бар, әйтеп кенә китим әле шуны. Ана хөкемен куйдык та, Ландыш инде йөкле хатын булып эшли, уйный бит инде. Ирен көтә, Илдар ире булып сугыштан кайта бит инде, куллары сынган, гипста. Шуннан соң спектакльне никак чыгара алмыйдыр дегенде чыгардык неттик тәшеннән площадьтан барам Лейля па дейінді Ландыш нәрсә булды дим Лейля па куябыз ми инде юкмы бу спектакльне дей мин бит инде хәзер бәби артыннан барамын дей шул кадәр кызык табылып китте мин йөгереп Миргәлән Миргәзән шана кердем дә кара Ландыш уже баланы таба икән мин әйтәм ә без бер нәрсә эшләмәдек дигән им Миргәлән Миргәзәнчның скорости инде анаты прям ничек дип әйтергә дә түгел тиз генә машиналар сөйләште афишаларны барып тиз генә Октябрьскийдан ясаттым и шуннан тиз генә безнең Ландыш бәбәй алып кайтканчы алып нине спектакльне әлләнчә җирдә куеп та чыктык ну бит инде тоже героизм бала табыр алдыннан автобуста дыр-дыр-дыр йөреп и еще шушындый спектакльләрдә куеп йөрделәр конечно быел шул кадәр кыен ел булды конечно шундый матур спектакль әзерләдек 9 майга дип ул кайттыны. Артистлар бөттенесе подобрались прям гел рольләренә ята торган. Шуны халыкка күрсәтә алмадык. Халык сорый, каясың инде спектакльгыз дип. Ну и возможности, в общем-то, и не было куярга. Анса шулай, и тагы менә елның авырлыгын әйтәсем килә. Безнең спектакльдә ведущий артистлар иде. Менә Галиуллин Альберт абый, Рифкат абый Хисамиев. Шуннан алар быел теге дөньяга азатлык булды инде март айында Рифкат абый үлеп китте майның 10-нда Альберт абый китте аның алдыннан биюче Рафаэль китте и менә октябрь айында гына Фәнзәр бит инде ул үзе артист үзе баянист иде инде шулай итеп бер ел ичендә 4 иратны заттык менә бусы урыннары оҗмакта булсын без аларны кереп вспоминать итеп торабыз инде. Бер роль булса, тиз генә, эх, шушылар булса дибез, дисциплинированный килеп, сүзләрен сразу ятлап килә торган кешеләребез иде инде. Менә минем әйтәсем килә, каян эзләп бирергә кирәк микән ул артистларны, мәктәптәнме, кайданмы? Пожалуйста, ишетсәгез, килегез, үзегезнең шак кына хөнәребез бар дип, ну, монда режиссер бар,
Хнергиз был сада, был масада татар шабрисягиз и театрган киши бар. Миргалин Миргазянович на тавре эти пидеминде дурт баланы оқырға кіріп кеттілер. Шоның бірсі рус малайды. Міне деген етіп татарша біздің білен спектакль ойнады. И татар шығырларын жатылап, неге, Елабужский культпросвет училище да мене оқып шықтылар, қазір уже таралдылар ұлы театрларға. Міне шынды халдар инде. Я поздравляю вас, сізге. Яңадан яңа образлар тудырып, болды тамашашысын тағын да шықландырғанбыз. Рәхмәт. Ансы инде режиссерлардан зависит. Рәхмәт. Талантлы, һәрбер уйналған ролен жеріне жеткіріп башқарған Лейлә ханымға театр деген иң мауықтырғыш үзінчәлікле дөньяда яңадан яңа образлар тудырып, тамашашыларны сөйндірергә ясын әле. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас.